Али узақтағы 70-ші елларды халқымыздың көплігін адемдері өз айеллерімен ұзақ яқларға керу күн туар юртларына көшіп кеткендер. Олар түрлі тармақларда өз болымықларын сынап, буынлерді де құлық етіп яшайдылар. Совет елларында керуге әсілеме кеткенлердің бірісі Еркіншахар поселогынан Хусин М. Мурзият Кумуковларын айелді болды. Олар 30 жылға жуық заманның бойында керуде түрлі іс орындарда атларын сыйман айттырып, қанығысылы істегендер. Айтымда мен столяр плотник оқығанмын, техник строительствоның көп білемін, өзім қолыман етпесем де, ну, көргімен қайтып кете таңды. Сон үшін салай жатты, мына Қаралыда салай жатты, өзім еттім. Қаладым, штукатуркатты, сваркатты етемін, көтір жатты да етемін. Пенсияды. Пенсия шықсаң, зәте тексін пенсияда көп нетесін. Міне әйелде сіз Мұрзиятпан бірген неше бала өстірдіңіз? Әйелді үш бала өстірдің. Екі яс, бір қыз. Көтірісті, Алла шүкір, ару, яшайдылар. Бекін замлы балалар. Мен атам қайтып үйреткен, мен де сөйтіп орды үйреткен. Балалардың атларын айтыңызда, кім қай жерде құрылған? Ең үлкені Тимур. Ол уже 10 жыл болады, Америкада тұрады. Қызым Новый Ургангойда қалды. Біз қайтқан заманда қызымыз сонда қалды. Кішкей ұлым бізбен бірге тұрады. Өктемсіп айтпаға болайық, ердесіміз Хусин Кумуков өз қолларымен шынтасыманда берекетті болдырады ғана деп. Тұтаслап айтқанда 10 бармағы 10 алтын. Ол өз қолларымен ағаштан да темірден де ярасықты болдырады. Сөз үшін өз яшайтаған азбарын ертегідегіндей естеліклі етіп түзген. Оның ян қосағы Мұрзият та сондай ұсталардың бірісі болады. Қысқаяқладың үйінің азбары ақыр түрлі шешекейлерге толған. Бір-бірін алама керек бірінші. Бір-бірін сүйе керек. Еткен затын сүйіп етпе керек. Бірлікке балаларды кішкеден үйретпе керек. Чтоб бір-бірін балалар бір-бірінмен татым болса, әйелінде де татым болақ деп білемін. Бізді сүйтіп үйреткен атамыз анамыз. Уважение, а иконнерді сыйлап біліп, кішкелерді қатерін қалдырмай. Яны сондай ценностыларды білсе, көтерзатты дару олақ. Мен сүйтіп білемін. Мұрзият өзі Шабаз ауылынан Индралиевлердің қызы. 45 жыл артта Еркіншахар поселогына Кумуковлардың әйеліне кеншек болып түскен. Яңы әйелді сұлу қызды бірінші күнінен алып елі елікқандар. Мұрзият та мұқаяттылығымен, шалысқырлығымен сыйға тиесленген. Мен Шабаз ауылынанмын. Менің атам Индралиев Муса Даутович. Анам Дербишева Айси Барамбаевна болын. Орда бірге 50-ден артық яшаңдар. Ағам да, ақам да бек құлықша демдер болынлар. Ақам сахарный заводта монтажник болып құлық өткен. Сонан Невиске командировка айы бергенде өзімен яс балалар барған. Сорды аяп өзі ана азот деген заводта ана икон трубадан тымалаған 9-шы этажный расстояниеде. Сонан аяқлары ауыр итам болды. Екі аяғында сындырған еді. Ондан соң үшін кастигімен жүрді, ондан соң кастиг тастап деп жүрді. 4 бала асырады. 4-уміз 2 қыз бар, 2 яс. Орда каждыйда өзінің үйі, семьясы, балаларының балалары уже аше сөйтіп өстірген бізді. Құлыққа, құлығы деп үйреткен, татымлыққа үйреткен, тура жолға үйреткен. Нер біз родителеріміз. Бір тілдік, татымлық болған әйелде берекет те нәсіп те болады дейділер. Сол затқа жетсер үшін Хусин М. Мұрзият Кумуковлар көп күшті салғанлар. Керуде құлық етіп яшаған елларында Кумуковлар туған жұртты бірден ұмытпағанлар, ем балалықтарын тәрбиелеткен ауылды жүрек түпте сақтағанлар. Басында барған заманда біреуге де тыныш болмайды.
таңылға барсаң, біреуде сразу үй болмайды. Соға не бермей керек, еткінгемей керек. Ұмтылыс болмай, шаста керек, әше. Басында барған заманда мен воспитатель общежитиеде қылып отырдым. Соңнан бізге 20 квадратный не берділер комната. О заманда дворецте де үргені көзімізді, потому что адемлер балуқтан еді, яшайтан едан да. Біз сразу барғалай сөйтіп болды бізде. Оннан соң яшау нетеді, яшау бара береді, потому что балалар үсілді, потребности керек зат көп. Сонан себеп түрлі-түрлі құлықта құлып отым мен. Екі жерде құлып отым мен. Мен радиовещаниеде құлып отым мен. Импульста новай передачады вела неде Уренгойда. Онан общежитие воспитатель болып отым. И балалармен заниматься отым. Құсы құлыққа кетсе, мен балалармен занимаюсь. Құсы құлықтан кетсе, мен құлыққа баратаным. Импульсқа радиовещаниені. Мен сөйтіп құлып өткеніз. Мүлетімді, ноғайымды, онда да көп мүлетлер, неше түрлі барды Россиямызда. Соғадыр мүлет бар еді. Сонда білдіргін келді, өзімнің ноғайымды. Өзімнің ноғайымда да бар, балалар да бар. Біз онда передач еткен заманда ертеңілер салатаник балаларды, ноғай балаларды жиып, бір ерге ертеңі салатаник. Адемлер білмеселерде, аңламасаларда айтатамелер, уа, міне ноғайда, ноғайша сөрейділер, ертеңілер түзеділер деп. Ну, менен басқа да бар еді, басқа мүлетлерде, татарлар да, башкерлер де, украинер де, молдаваннар да, ну, и бізді де. Міне айтсаңыз екен, біз білеміз, сіз ұста қовызшы сіз өзіңізді. Міне қовызға кім үйретті? Айылды бар еді ме, қардаш қауымда қовыз тартатанлар? Менің поколением қовызшылар. Менің авам, авайым қовызшы. Гербишева Фатима Имамазиевна, Пришнатова Залымхан Имамазиевна, Гербишев Сепер Ковши, вот мен Ковши, ну Ковши, которые орды Ковши тумамен, самоучка, инсо гены все равно алаворизм, нете сюда, в общем именем сестренкам да тартатан еді. Кімнен Залымханын внучкалар да тартатан еді. Ошым сонды поколение икон бізді. Мурзият Мусовна яңы Уренгой қаласында яшаған еліларында ондағы радиодан ноғай тілді берулер әзірлеп тұрған. Яшауымда зат еткімгенді. Ен соны еткемеді білемен. Потому что үш бала асырамыз, сүйекіміз. Аллаға шүкір балаларымыз тұрай олда үйреттіп білемен, уже икон орда еркетлер, қайым, икон пшелер дейіндей болып. Орында балалар бар уже, мне ұлым Америкада, Тимур, пшесі Зарема Карасова, Пашаныңызы, үш бала сұрағанлар орда, Дамир, уже икон яс, он ет ясында, Дарина, Камила, қызымның уже қызы кеуі барған. Біз уже прабабушкаларымыз, прадедушкаларымыз, короче. Олымында кішкей олы 10 ясында, Рустам, анау Айша қызымдікі. Бүгінгі неше жиеніңіз барды? Мәрәу. Жиен біреу, бесеу, жиен бесеу, жиеншек біреу, Айшада уже баласы бар.
Вот яшауда юрегун таңшы болса, со заманда ару яшау яшаман деп білесін. Юрегун қиын болып тұрса, ана балаңда анадай, ана балаңда андай андай болса, уже керек көп таңш жоқ, таңшылық жоқ. Сонан себеп, бүгін яшауды мен ойланаман, мен ару яшау яшаман деп. Машалла. 40 жасында ару яшау яшаман деп білемін. И сөйледі, өзіңіз көрдіңіз, отырмаймыз. Бір затпан нете қар етеміз. Қиынлықта бар еді әші, неге тура елмін, тура қыр тура ел болмайды. Ондан нелерде болады, қишықларда болады. Но соны көтіресінде озып кеттік. Сөйлеші кілгені, еттен мұрсығын 70-ке тәулікпен. Первый январде, 52 жылда. Оның ян досы Хусин болса, яз заманында Ставрополь қаласының құрылыс техникумын құрылған. Іс-әрекетін ПМК құрылыс организациясында басылаған, емінді бір кесек еллардың бойында білек тұрып істеген. Оннан соң 1985 елді Хусин әйелімен бірге керуге көшкен. Хусин ветеранның әйелінде өскен адем. Аталары Жанбек Күмуков, Ұлла Талқауға ветераны болған. Әйелдегі балаларына да тиісті тәрбиеті берген, ем құлық сүйер етіп өстірген. Школда құтылғанмын 9 жыл. 9-ші класты құтылып, училище түскенмін, столяр плотникке. Аған соң, онадан соң техникумды құтылдым, техник строитель. Мұнда яшап, Мұрзет өмірге танысқан заманда бірге яшап басладық. Яшап басланан соң кеттік Новый Уренгойға. Біраз не дәші сол заманда. Уренгойда 26 жыл тұрып, мұнда қайтып, үй салып, 2011 жылда үй салып, сөйлеші құлында яшаймыз. Уренгойда қай жерде құлық өткес? Уренгойда басында рабочий өттен, ман соң ИТР-ске рабочий өттім. Сон пенсия шықтым сонан. Қайда организация? Организация УЖКХ Газпромовский. Мастер өттен сонда. А міне айылды неше балы болып өз көрсіз өзіңіз? Айылды біз 8-ік. Бару айылымыз. Дружник. А мне айелді татымлықты, нәсіплікті, берекетті сақлау үшін атаңыз, анаңыз сізге қайдай насихатлар, маслағатлар етіп үйреткенді? Мен мақам қауғадан соң қауға еткен, қауғадан соң үшті болып еткен. Үштілді көтерімізді бірінжеден дөртінші класқа ешкіл атамыз оқытқан бізді. Бір-біріңді тыңласаң, бір-біріңді аңласаң, қайтпайды бағаға ұстыпат етпе деп, ноғай шығын мен айтпайды. Ұстыпат етпе бір-біріне етсең, бала түсіп ешау. А бір-біріңмен е деп, таван тіресең, болмайды. Яшауда бірлік тен затты. Міне, қысқай ақылман еркекте затты бірлік. Бірлік ақша, боқша, берекет, намыз. Вот это культура затта бірге болма керек. Бір. Бірге болмаса, бірлік үйде жоқ болса, значит, берекетте жоқ болады. Сонан себеп, берекет ең соңынан көп, не, көп белгілі болады, ең сөйтіп яшаса. Мұрзет болса, Черкес қаласының саз училищесін бітірген. Валенши ятауларды қанатлы ерларға айландырып, заңыратқан. Түрлі елларда көп түрлі тармақларда білек тұрып істеген. Айтпаға туған ауыл мектебінде құлық өткен. Соң ауыл мәдениет үйін басшылаған. Мұрзет Күмукова қобыздың тілдерінен ярасық ноғай аңларды шығарып, білбіл дауазымын бүгінде естелікті ерлайды. Thank you.
Біз барған күн Кумуковларға қонаққа қардаш қауымлар келген еділер. Сөзі айыл ақында олар да көп елі сөздерді икон өктемлікпен айттылар. Кумуковлар икон, икон, айыл. Олар нақынан айтыман десең, ертіктің кешкешейді айтпа ойлақпын. Бек таң, бек болымлы, елімлі, берекетлі айыл. Олар үш яс, үш қыз болынар менім нағашыларым. Мен қыздан туғамын, менім бебем Хусин, ястан туғамын. Хусин ақынан зат айтайым. Бөлі деп айталақ тұмын, менім өз қардашым. Менім атайым, атай деп айтатанып біз, Енбек Қазейч олығын ақалары. Менім атайым бек таң, бек ақылы, бек болымлы, елімлі, әдем сүйетаған, ататадан кейін ол нәсіп берекет орға. Сонда еді. Балаларды бек сүйеді. Сегіз бала өстіріп оны. Көтересінде орынластырған, көтересінде де оқу білім білдірген, өзі оқытушы еді. Мен де солардың арасында соларға еріп, сорыман бірге өз көмен. Сол жиендерден мен мен үйкендері. Арамыз үш ай, егізлермен бірге оқығаман, егіз қардашылар Мұрат, Минат деп. Сорман бірге оқығамыз бір класты. Қырға шығып бірге келеді әнім үйлеріне. Қаралдыда үстелдерді тізіп, бас деп баладың керегіне де таңын әдемеді ол. Үстелдер тізіліп тұратан еді. Қоңсы балаларда келіп, бізді саулаймыз бірге отырып, мектептегіндей білім үйді де беретін еді. Сондай ару, сондай беті ярасықтай, ақылы да ярасық. Нағашым бар еді мен. Сондан өскен міне налар. Алтын, ярасық, көтірі елімлі. Сондай ару бейвен бар. Маға сондай сұқсын. Масала. Анын қоспа ойлам, өлі әделін айтақ болмын. Айтыл, дәлші, дәлші. 45 yıl buğun orduğun yaşandı. 45 yıl arttı. Ekinşi nağaşım var. Men turğan ego. Mürziyatı. Akegen men bebem. So 45 yıldı. Ente bir 45 yıl aylandırsın. Sosu eki aruğum men. Ya Allah. Ağırmay, sızlamay. Buğun qadi yarasık. Sen de aru olup sosunday bol. Nalardı. Ga konaqqa kiyen künler tuksın. Мұрзет та икон айеллі, ару, Мусаман, қызыдың қызы. Бізге кенжеп болып кірге ұғы қызымыз. Менім сыңылым, менім нерді тұрады. Шауып бір-бірімізге кіріп. Кірек тұсын, шавяқ тұсын, яман адем болса. Ақыллы, қолынан да келеді, көтірізады. Екеуі бір-бірін Аллау талатын өзі растырған ару етіп. Екі ару айелді. Балаларында өстірділер ендігісі құры өзлеріне яшақ заманы. Я Алла, көп яшасынлар. Қайтар байтаман, енді 45 ел ауырмай, сызламай, құры мінімін деп, ярасықланып яшағын күнлері көп болсын. Енді болса бейіл, Хусин Эммурзиат Кумуковлар айыл тандырында берекетті болдырып бірге яшайтағанда 45 ел толды. Хатында да хатын бар, байтал етін тас еткен. Хатында да хатын бар, торғай етін ас еткен деген халқайтуы, сөзсізді Мұрзиат Кумуковадай бауырмалы қысқаяқлар ақында десек, яңылыс болмас. Болғанда сіздей өктемлікті тудырған әйелдер болсынар халқымызда. Атамыз мен анамыз мен 50 жыл яшағанына міне сіздей болып, бізді келіп, газетке соғып кеткен еділер. Со заманда бізді газетке соғақ заманда сөйлігіндейіне жоқ болады. Сыймайсыз газет, сізді алмаға сыймайсыз деді бізге. Сегізіміздің әрбірімізде де әксер үшер балалар, 50 бір ши болдық қосып кегенде. Сон етіп газетке сыймай, сөйтіп қартке соғылған күні бізді бар еді. Сона да әйелді, сон үйді сөйтіп өз көйін әйеліміз біз. Көтірі бебелерімді саулайды оқып, көттірісінде бүйшіе барызаған елер бар. Көтерісі де әрбірсі де бірер үй болған, бірер әру-әру келшеклерім бар. Келшеклерім қызларымға да бергісіз, сонда әру келшеклерім бар. Бегар бебелерім ашауларда, яшауларда. Алла-талла соғырға қарып сүйінтіп яшатсын.